Assalamu alaikum tövbe takbirleri. Murat ağa, özünüzden jartı ğumurğa juuq uaqtıñız türlü türlü parodalarmen, budandastıruumen jäne de osı parodalardı testlik sınaqqa şağarumen, dayındaumen ötken eken. Tomnik neşinşi jılı salındı? Kança tövbe bar? Onıñ neşeu çempion bolğan? Al endi assalamu alaikum tağı da hürmetli tövbe süyer qavım. Bitpen jaña uaqtı ötkizip uaqtı öldürgen uaqttarım boldı. Bit istabırgan kezde 93-cü jıldarı менде тағы да параллельно төбеттер отырды. Бұл төбеттердің жалғасы әлі күнге дейін жалғасып келе жатыр. Жаңағы Рем деген төбетім болды. Өте аты әйгілі, мықты төбет болған. Менің питомнигімде бас аяғы 35 ұрғаш еркек төбеттер бар. Оның 20-дан астамы территориямда отыр. Ар жағында бір 15-і сол іншектердің қолында, ағайындардың қолдарында. Питомнигінің ішінде Қазақстан көлемінде өздерінің өнерін көрсетіп, жеңімпаз болып, жүлдегер болып жатыр. Көріп отқан көрерменге түсінікті болу үшін нақтырақ тоқталып өтсеңіз аға. Енді нақты айтып өтетін болсам, менде 93-ші жылы жаңағы алғашқы төбетім болды, жаңағы Рем деген төбет. Бағана да айтып өткем, кезінде өзімнің бір класстас досымнан сатып алған болатынмын. 93-ші жылы Рем деген менде болды, жаңа айтып өттім. Жаңағы Шығыс Қазақстанға менің досым апарып, екі жипке араласта жібердім деді. Бір үйге сатқан болатынмын оны. 2005-ші жылы Ақтөбеден жаңағы сырттан деген кәбел келді. Жаңағы үш ағайынды Бабур, Беркут, Батур деген кәбелдердің қандары Ақтөбенің чемпионы болған. Жаңағы ол кезде чемпионат Қазақстан жоқ қой, үлкен турнирдің жеңімпазы болған. Одан кейін маған түркіменске көр қапылан отырған Батур деген қапылан деген кәбел келді, осы Батурдың қызынан туған. Ол да өте мықтыған болды. Бүгінгі таңға олардың балалары жақсы төбелесіп жатыр. Кезінде Ареш деген кәбел Тараздан сатып алған. Чемпион облыс болды ол менде. 2013-14 өте мықты кәбел болды. Аждар деген кәбел болды. Күшік кезінде Үйікті Аққұс автомат деген кәбел болған. Содан жаңағы Тибулдың қаны қосылған екен. Мықты кәбел болды ол. Финалист Қазақстан болды. Үлкен турнирлардың жеңімпазы болды. Таразда үлкен турнирді ұтты. Ақелес деген кәбел болды. Мен қолдығып өзім барып Қырғызстаннан жұлдыздан сатып алғам. Менің Дәурен дейтін інім алды да чемпион Қазақстан болды, чемпион Евразия болды. Екі дүркін чемпион болды, жақсы төбет. Менің питомнигімнен шыққан тоже. Қайтпас деген кезінде менің жаңа сырттанымның баласы болды, финалист Қазақстан. Ақелестен финалда ұтылған болатын. Тағы да бір төбет Семейден, өзіміздің Семейден Шығыс Қазақстаннан алып келген Жолбарыс деген төбет. Уақыт өтіп кеткен Вадросной кәбел маған келіп Алматыда чемпион болды, тоже жақсы кәбел болды. Сөйтіп Хан деген кәбел болды, Полини Хода жаңағындай, тоже мен сатып алып келгем. 72-де чемпион Қазақстан болды. Алпан деген кәбелім болды, өзімнің жас сырттанымның баласы. Бұл да финалист Қазақстан болды, денсаулығы нашар болғандықтан финалист Қазақстан болды. Арлан деген кәбелім болды, бір бойдан келді де, тесттен келді де, ауырын құрап қалды да. Бірақ бұдан ұтылған үшеуі де, біреуі чемпион. Ақелес бұдан ұтылған чемпион болады, Малыш деген ұтылған финалист болады, финалист болады осыдан ұтылған. Сарқан дейтін жерде, жақын жерде, аудан бір 150 шақырым жерде, Арлан. Сол жерде жаңағындай Арлан деген кәбел шыққан, мен сырттанымның қызы Малыш деген қызынан шыққан Байтөбет деген кәбелден чемпион Азия болды. Сарқандта жаңағы сырттан деген менің сырттанымның баласы болды, Маладюшкінің жеңімпазы, чемпионы болды. Мен өзімде Халиф деген тоже бір төбетім болды, мықты төбет, жеңіліс көрмеді. Үлкен турнирлардың жеңімпазы болды. Жаңа Стенгіларды, екі дүркін Стенгіні де ұтқан. Ол сарбаздың баласы, жаңағы Байкер деген баласы бар Алматыда. Тоже чемпион Қазақстан. Пахабик. Иә, Пахабик. Мен сол сарбаздың баласы. Бүгінгі таңда әлі өнер көрсетіп жатыр. Буран деген кәбел болды. Жеңілместе сырттанның жаңағы прямой баласы. Үш дүркін облыстың чемпионы болды. Алматыда үлкен рингте, ұзын ағашта Лөккебестің әріптесім, марқұм Жақсылық дейтін жерлесім, сода сырттанның баласы отырған. Акбар деген. Акбар деген баласы отырған. Сол екеуі финалда кездесіп, екеуі бір қорадан шыққан иттер ғой. Финалда кездесіп, сонда Жәкең марқұмға айтқам, ана Жақсылық марқұмға екеуін бағын сынап көр деп, сонда екеуі финалда кездесіп, бір турдан кейін жаңа Боран деген кәбелді бір раундтан кейін шешіп алады да, бір чемпион болады, анау финалист болады. Боран деген кәбел. Сон кейін Дәуренде жаңағы менің қапланымның баласы, осы менің өзімнің қорамнан шыққан Қаплан деген чемпион Евразия. Чемпион Евразия болады. Сол бірінші жылы салған жылы чемпион болады да, өте мықты бой көрсетеді. Жаңағы тесіп субстанияда мықты иттерді жолынан алады ғой. Жаңағы Хадар деген мықты итім болды. Чемпионатқа қатысты, бірақ жақсы бойлар көрсетті, жақсы өнер көрсетті, бірақ официальный чемпионатта чемпион болмады ол. Сол Хадардың баласы өзінің
баласы Запыттың чемпионы, Ақтөбенің чемпионы. Сөнгейін жаңағы Қадардың бауыры сырттанның немересі Құтжол деген. Кәбел Запыттың чемпионы. Тағы айта кетейін, содан Жақсылық марқұмда менде жаңағы сырттанның немерелері Акбар деген чемпион Қазақстанның баласы Шадай Басар деген кәбел болған. Менің Шымкентте араласатын Нұржан деген інішегім бар. Сода жаңағы старый қандар отырды, ол кезде жаңағындай қапыланның қандары жаңағы старый бай, старый джон, старый мойнақ, старый қайтма соғандар отырды. Содан мен жаңағы Нұржан дейтін ішек менен сырттанның қызын алады. Қызын берем, сырттанның баласын берем, мен оған 3-4 өзімнің үлкен қандарымды берем де. Сіз сонда бұрыннан таныссыз ғой ол? Иә, таныспыз, осы үйге келіп қонақ болып кеткен жігіт, сол жол былай шығыстан кетіп бара жатқанда үйге келген, сол наласымен ішек болып қалған. Старый қаннан бір қан күшік берші, мен саған енді айтқаның беріп жатырмын деп, бұны маған наурызға бір айлық күшік қылып подарка қылып береді. Нешінші жыл? Бұл 2017 жылы. 2017 жылы наурыз айында бір айлық күшік сыйлыққа береді. Наурызға береді. Наурызда мен бұны асыраймын. Бұл үйді енді мен бұл осы қапыланның жанында отырған жақсы бір күшігім екеуі бір көскен болады. Екеуі төбелеске тоймайтын. Керемет ол. Әй, қапыланнан кем болмады ол. Сонда Нұржанға беремін ғой. Жылан шағып өлтірді дейді. Нұржанды айтады, мықты болып еді дейді. Төбе түйір қауымның бәрі өзі куәгер. 2021 жылы Алашордада жеңімпаз болады. Қанша төбетпен бақ сынасты? Бес төбетпен бақ сынасты. Кілең мықты. Бірақ енді денсаулығы болмады бұл иттің. 20-шы жылғы әңгіме. Бұл чемпионатта қосатынның алдында мен енді жаңағы бас көктеп былай сала салмаймын да, тест испытаниямызға тексеруге осы Талдықорғанда мықты төбеттерге сап көрдік. Төбеттер салған төбеттердің бәрін чемпион Мирзат алып тастады. Чемпион Дагестанның баласы дейді, оны да алып тастады. Енді ойлаймыз да, ей, соперниктер слабый шығар. Көрейік тағы да бір Алматыға апарып тағы бір мықты салып көрейік, бірінші турдан өтіп жатса енді ары қарай жалғастырармыз дейтініміз де, содан шыққан иттің бәрін алып қояды да, чемпион мерді алып қойды бір раундта 19 минутпенен Қаракененің баласын. Содан енді күмәнданасың ғой. Иә. Жақсы ит болған. Біраз иттіге сап көрдік. Анаған да салсаң алып қояды, мынаған да салсаң алып қояды. Сонда бір анық бой көре алмайсың. Екінші турдан бастап ауырды бұл ит. Қайтадан? Жоқ, қайта ауырды бұл. Узиге апарып түсірдік, екі мәрте Узиге апарып түсірдік, наурызға жарамайды деді. Содан жаңағы врач таңдап, жаңағы ақшасын төлеп, емдеп жүрдік. Бірақ ол врачқа айтпадым мен. Тестілік сынаққа қостыңыз? Тестілік сынаққа қостым деп айтпадым мен. Жарайды деп қоямыз да, ақырындап сол жетектеп, тамағын беріп, уколдарын салып, витаминдерін салып, сол жетісіне бір-екі системасын салып жүрдік, жаңағы жүрекке, бауырға, жаңағы назначениесін үзбей жасап отыр деген. Арық бұл енді салмағы 70-тің маңында болып жүрді да. Сол әйбәттеп апарғанда 70 килограмм болып жүрді, түсіп өтіп жүрді. Бірақ турдан турға өтіп жүрді. Бой жалғаса берді ары қарай. Төбетті теске қосқаннан кейін жаңағы бәстік көп болады. Төбетті қосқаннан кейін таза тексеру керек та. Таза төбелестіру керек. Жаңағындай болмайтын итті демалдырып қою деген болмайды да. Жаңағы ауру ит көрініп тұр, бәрі фактісі тұр, итті апарғаннан кейін ауру итті демалдыру керек та. Бұл мынау төбет бапкерлеріне айтылып кететін әңгіме ме, әлде ұйымдастырушылар, организаторларға тиесілі? Жоқ, бұл енді бәрімізге тиетінде ғой. Енді біріншіден ұйымдастырушылар ғой. Солардың ақ дегені ақ, көк дегені көк қой бе. Соның кейін қара дегені қара болады. Жігіттер осылай осылай деп келісім болды. Осылай болып жатыр. Ит ауырып тұр екен, әкеп көрсетеді, бәрін көрсеттік. Иттің аяғын, ит жұлып алған саусағын, бір саусағын деп демалсын. Екі тур төбелесті ғой, үш тур төбелесті ғой деп. Әдемі емес пе еді сырттан қарап? Әдемі емес. Енді мен өзім түсінем. Мысалы маған біреу менің итім нормаль болып келіп тұрса, сұраса мен берер едім. Ол спортта ағайын бауыр деген жоқ. Мен өзім спорт мамангерімін. Біздің спортшылар барады, орын алуға барады. Орын алмаса оған ары қарай жарыс жоқ. Жоқ, ол ұтылды, мықты болып тұрып орын бересе, ол ертең Азиядан қалады, Мирдан қалады, лицензия путевка олимпиададан қалады. Сондықтан орынды подарить ету деген жоқ. Турнирлерде подарит етеді. Ана артындағы бала одан сауи болады да, екеуі бір кездеседі, екі кезде, үш кездеседі, ұтыла бергеннен кейін турнирде травма алып қалдым или қатыспай, сол басшылдық мүмкіндігін орындап алады да. Иттерде ондай спорт шебер деген жоқ қой. Бірақ титул Қазақстанның мықтысы. Қапыланыңызға қандай төбет ең ауыр болды аға? Қапыланда Мойнақ деген төбет Қапыланның ағайын екен, Ақтабан деген кәбелден түскен екен. Бұлар өте мықты төбет екен. Дайындығы да мықты. Жаңағы функциональный жаңағы данный дейді ғой, Қапыланнан мықты болды, бірақ та
Kaplan onu unuttu. Şeykas bol dekiyonun arasında. Şimdi o gözde Kaplan'ın dayını kötü. Naşar bop bardı o. Jek degen finaldağı Sapenik öte mıktı, öte kauharlı. Jağağı. Onun alda sırttan degen Sapenik'e öte mıktı oldu. O sırttan da en tijolu o sırttan men boldı. Sırttan da tağa şimdi karakter men aldı bol. Şimdi ana türünün görsenler, şimdi ana bir aşit siyakta bardık o. Sonun balan pap, şimdi adını taytıp da şişe salayak. Dep, şimdi men aittim de bağın körsün, şimdi aparayık da şimdi o kelisim bolup jatadı o. Sırttan kimge sırttanğa bir raund çıkarayık da 2-3 minuttan kiyin şişip alayık sırttan arı jürü bersin. Jolu aşıp berik papa dedi. Bolun predlojeniye tastadı da. Solay sırttanın kayzayın ekemiz endi arlasıp qaldık söylesip jatırmız. Sırttanğa mümkündük berik jaqsı deyip qoy. Son raundqa ketti. Adetke aytam e. Ekinci raundda bap şıqarmayaq qoyuq deyip. Şıqar dedim. Töbölesin. Jılaniyası bolıp tur qoy ittin. Densaulığı bolğan jer. Özün jılaniyası bolıp tur körsetsin dedim. Ekinci raundda tağı da солай болды. Бере салайықшы дейді де, қитті қинамайықшы дейді де. Ей, бере салған мынадан өтіп кетсе, енді Алла Тағала бір жақсылығын бере шығар, өтіп кетсе, ары қарай мүмкіндігі бар ғой, тағы емдеуге бір айдан астам бір 40 күн уақыты бар. Көрейік, көрсін дейік. Ол сырттан тұтты. Мойнақ тұтты, жиек тұтты. Енді еңбекпенен ұтты. Сабода көрген жоқ, денсаулығы жоқ болса да, көрермендері өте көп болды. Қапыланға балет еткендер өте көп. Айту, енді мен өзім телефонға көп кірмеймін. Ұлға шығып жатады, әдемі керемет екен, керемет кабель екен, тұқымы бар ма, күшіктері бар ма, сататын деп шығып жатады. Бүгінгі таңға дейін сұрап жатады. Өзімнің қаншықтарымды қойып жатырмын, мен өтірік айтпаймын, 250 мың, 150-нен күшік сатып жатырмын. Енді маған ана Буаз қаншығымда ана бір қарабастың ана қарабайдың қызы отыр, сатып алып кеп қойған. Соған да қосқан кезде сұрағандар болған, ақшасын аударып қойғандар бар да маған қосылған кезде. Енді ол қазір тумай қалды. Енді мен ақшасын қайтардым. Енді уәде есі уәде. Енді мен айтқанмын, ақшасын туғаннан кейін берсеңдер де болады ау десем, аға өтіп кетеді, қалмай қалады, төңіріктерді алып кетеді ғой, жақсырған шық деп естіп жатырмыз, деп айтқан. Чемпиондарды сонша шығарудың құпиясы неде? Бұл күшік кезде прививка уақытылы салу керек па? Қалай қарау керек? Жөн жорығын айтып өтсе. Ол күшік кезінде дұрыс қарамаған күшік, ол үлкейгенде ит болмайды жақсы. Оның денсаулығы болмайды. Қазір мен өзім апарып ана мен ветеринарный қарайтын жерім бар, жаңағы бөлек үйдің қоттан кіреді, жаңағы дәрі дәрмектерім тұр, витаминдерім тұр. Күшіктерді бір айда вакцинациядым. Вакцинациясын бір айда салам, 21 күннен кейін, 17 күннен бір айдан кейін вакцинация деген 17-тен кейін екінші вакцинация жасаймын, не екінші рет құртын түсіремін. Сон кейін 21 күннен кейін екінші вакцинамды саламын. Қазір ауру көп, күшіктер ауыр болмасын деп салам, витаминді салам, тетравит, кальцивит, жаңағыдай гамавит, катазал, обязательно салып отырам. Обязательно салып отырам, чтобы ана қисық болса, сүйектер түзеледі, қисайып кетпесін одан ары қарай деп. Витаминизация ғой. Витаминизация, ол менде обязательно. Ол витаминизацияның өзі қарап тұрсаң көп қаражатта бұл. Бір барғанда 60 мың 70 мыңға дәрі аласың, бір барғанда ол сен қанша рет аласың ол дәріні. Гельминизация жасап отырам. 6 айда бір рет құртын түсіремін. Яғни уже жаңа тренировкаға шығатын иттерге обязательно катазал. Катазал салам. Гамавит. Гамавит салам. Түгел. Яғни обязательно ол организм истощение бермеу керек. Кішкене жиналу керек. Соны бәрі жасап отырам. Витаминизация жүргізетін бөлмеңізге шолу жасасақ. Көрсетейін, көрсетейін. Жақынырақ таныстырсаңыз мына заттарыңызбен. Ал енді құрметті төбе сүйір қауым, енді мынау менің мынау таза иттердің ветеринариясы мынау мына жерлер. Дәрі дәрмектер міне тұрған. Мына жерде бәрі бар. Милдранат дейді, салатын оқылдар міне, мизим дейді, міне, изонит дейді, міне витаминдерім. Мынау иә, міне, каждый міне иттердің міне қалай жүреді, қалай тұрады. Соның бәрін жазып отырам мен қағаз қағазда. Мына вакцина уақыты. Вакцина уақыты. Мына аға күнде числосын жазып қойыпсыз. Бұл сонда қалай прогулка жасаймын дейді мен. Витаминизация, қазір екі итке витаминизация жүріп жатыр міне. Мына қапыландыкі, мына арландыкі. Мына шкафтың ішінде бәрі дәрі бар. Не дәрі жоқ бұл жерде? Катазал, бутазал, В12, В6 міне, жуындыратын дәрісі міне. Түгел. Түгел мен түгел не керек? Антибиотик, витамин. Түгел антибиотиктер бір шкаф мен жерде. Система. Системалар. Міне дәрі дәрмектері мынаның бәрі міне. Мынау бір салатын күшіктерге салатын дәрі дәрмек. Бір холодильник бар үйде. Бір дәрі дәрмексіз болмайды да бұл. Ат ішінде пеші бар.
Міні-міні-міні жанды. Енді камынан іші толып тұр. Мынау таза мат ішінік. Қыста, аязда қаншық туады мұн жерде. Қанша кавалерге шығатын жағы бар. Мына пеші. Сөнен кейін ана жерде екі бұткун бар. Түгел подогреві менен валердің ішінде. Тестілік сынақтан келген кезде иттің ем-домын қабылдаған кезде жылы жер қажет қой. Итті жуындырасың, тоқты қосып қоясың, іші жып-жылы, ит ішінде жата береді да, жаңа бір жеті восстановлениеге. Қысты күні қаншық туып, екі қаншық туып қалса, үш қаншық туып қалса, екі валер қосасың да, есігіне штор жаба саласың, іші деген жып-жылы. Бұлардың барлығы енді етпен тұрады ғой, енді етпен тұрады. Мына жерде склады бар, қазір көрсетем. Мынау таразы ғой аға. Мынау таразы міне. Постоянно өлшеп отырамыз. Иә, иттер өлшеп отырамыз. Ана итке тамақ келеді, осы жерден ет алып келеді. Тамақтарын бәрін өлшеп саласыз ғой. Тамақ бәрі өлшеп, мынау морозилка, морозилка мынау бәрі. Астында тамақтар, бұл иттікі таза. Аха. Таза осы менің жануарларымдікі, бөлек склад. Енді мына жақта тағы склад бар, яғни сухой фрукты дейді. Холодильнигі, енді ана жерде склады бар, сухой фруктылар ол жерде жаңағыдай, мен итке беретін жаңағыдай ертерек алып қоямыз, кішкене арғы кезінде күріш. Содан бір 50 мешек күріш алып қоямын. Сол маған адам жейтін күріш. Адам жейтін күріш 50 мешек алып қоямын, бір жылға жетеді сол маған. Тамақтары мына жерде дәу қазан тұр, міне, дәу қазан 100 литрлік қазан. Соған бір уақыт тамақ пісады. Сол тамақ ішіп отырады. Енді ет бізде стабильно. Үзілмейді. Үзілмейді. Прогулка үзілмейді. Прогулка енді мына тесқа қатысатын иттерге үзілмейді. Иә. Аға, мына төбеттеріңізбен жақынырақ бір-бір таныстырып өтесіз ба? Таныстырып өтейін. Тайсынның баласы, Қаракененің линиясы, Кучаның немересі, бір жас үш айлық. Дубль памятын қояды, содан Тайсын түседі. Иә. Тайсынға? Тайсынға менің өзімнің жаңағы байкердің сестрасы бар, байкер деген кәбел бар ғой. Иә. Соның сарбаз деген әкесі бар ғой, соның қызын қоямын да. Осылардың осын шығарам. Осының шешесін шығарам. Шешесін шығарам да мынаны Тайсынға қосасыз. Тайсынға қойып осын шығарам міне. Аха. Бұл мынау төбетіңізбен ұялас па? Бұл төбетпен бұл ұялас емес. Мына қаншық бұл төбетті қарындасы болып келеді. Ана төбеттің шешесінің әпкесінің қызы да. Оннан шамасы туады, 10-12-сінде туады, қапыланға қосылған. Аха. Бір жас шайға кеп қалды. Бұл екінші тума ма? Екінші тума. Қателеспесем дубль. Дубль памет. Оның бірінші туғаны қайда аға? Бірінші туған мен жерде отыр. Міне көресіздер, баяғыда Бекболаттың қарабасының, Қарабайдың мынау баласы Қарабай, Қарабай деген бар, соның прямой қызы дәу қаншық тозы келгенбіз қапланға қосып. Бұл енді қарабастармен бір-бір болып тұр ғой, иә? Иә. Қаншық болды. Туайын деп жатқан ұрғашының бірінші балдары ғой. Бірінші күшігі, иә. Қапланның күшігі. Бұның ұяласын маған сыйлық тартқан сен? Иә, саған сыйлыққа тартқанмын, осының ұяласын ішіндегі әйбатын сен алдым. Бүткіл қазақ білетін қаплан. Ә, қаплан. Айбат. Мынау қаплан деген төбет өзі үйіктен шыққан мен жақсы қан, ылғи старый қандар қолғы отыр. Бүткіл қан құйылған қан бұл. Ә, мынау енді өзің маған подарит еткен ана доқыратын чемпион Өзбекстан, чемпион Есенгінің баласы, сырттанның баласы. Чемпион Мир аға. Чемпион Мир Есенгі ана Мирдің сырттанның баласы. Аха. Міне. Дұрыс айтасыз аға. Бұл доқыратын чемпион Өзбекстан и чемпион Мирда көкпарсай чемпион болған сырттанның баласы. Иә, міне. Өте, өте чистокровный азиат үстіне. Астынан енді мына чемпион мира болған кабанның қызына түсіп отыр. Аға, бұның астында 22 чемпион отыр. Вот, енді жақсы ит болу керек бұл да. Бұл да өте, өте мынау сыртланға бүткіл жері келіп тұр. Деп көріп тұрғандарыңыздай, Мұрат ағамыздың питомнигі арғы бетте де бар. Мына жақтың барлығы питомник. Қазір мына екінші территория бар, екінші территорияда 10 ит отыр. Тоже жаңағындай осы үйдегі иттердің несі орын болмағаннан кейін көлеңке судың бойына байлап қойған. Бір территория, бір үйдің орны. Бұл жерде ылғи төбеттер отыр. Мынау міне жолбарыс деген кәбел. Екіден асқан. Биыл енді құдай бұйырса молодежкіге тығамыз ба деп осы кіргіземіз ба деп отырмыз. Тестовый испытанияға мына кәбелді. Қапыланның баласы бір жарым жасар. Мына кәбел. Қой, қапыланның баласы. Ар жағында Қарабастың баласы отыр, Шайқас деген. Қарабастың прямой баласы. Қой, қой. Мынау міне Көкжалдың баласы. Мынау Көкжалдың баласы, старый Көкжал. Чемпион Қазақстан, чемпион Евразии. Бір жасар кәбел. Мынау міне Қаракенеге. Мынау немересі Қаракененің мына кәбел. Тоже биыл молодежке салсақ па деген ой бар. Сол ан жақтарда отыр әні. Қаншық. Ана ақ кәбел отыр. Жоғары жақта ақ кәбел отыр ана енді. Мына жерде өте үстіңді бұлғайды. Көрге 3 дейін 1 жер ғой. Кәбел. 1,5 жасар.
Бұл жақта маладой қарабастың немерелері отыр. Ана ұрғашы ағы тұрған. Мына жерде қара еркегі. Бір жастан асқан, өте жақсыған. Ар жағында тағы бір тигровый келе жатыр. Мына жақта міне мына қарабастың немерелері. Менде қарабай деген бар. Соның балалары мынау. Бір жастан асты мынау еркегі. Көрғайын бір жүрмінде. Кәбел анау қыз соның ұяласы. Бір туды. Бір жастан асты. Мынау міне сол қаншықтың қызы. Мынау қапланнан туған. Мынау қапланнан шыққан. Міне 4 айға кетіп бара жатыр. Құдай берсе. Мынау көрғайын бір жүрмінде, трижды бір жүрмінде кәбел. Көр қапланға. Анау жерде тигр дейтін кәбел жатыр. Тигр ме? Тигр, кел ағай. Ай, тигр, кел. Ана мен басын шайқап жатыр. Ше мынау атақ, шатақтауда ноу ән жатыр әлі. Тигрдегі судың бойында бәрі. Анау қаншық. Көкше деген қаншық. Жақсы қанды. Көкше деген қаншық. Тағы да бір төрт қаншық бөлек жерде, төрт бес қаншығын бөлек жерде отыр. Балалардың қолында. Мұрып қазір үйдегілері осы. Көбін жан жаққа отырғызып қойдым. Міне қарабастың баласы міне. Шайқас деген. Әй шайқас мала де шаға. Әй мала де шайқас. Қой шайқас. Қой шайқас. Ал енді мұн жақта шүвелер бар. Шүвелерде міне мұн жерде. Арлан деген кәбелі тұр. Биыл Алашордаға кіргіземіз бе деп отырмыз. Міне Арлан деген кәбел 3 жастан асты. Міне тоже қандары жақсы. Жақсы қандар құйылған. Бірнеше қан жатыр бұл жерде. Биыл Құдай бұйырса Алашордада ойнатсақ па деп отырмыз. Ал мына жерде екі күшік жаңағы қарабастың немерелері мынау. Міне Арланның шешесінен туып отыр мыналар. Екі еркек күшік. Ұялас. Құрметті ағайындар, құрметті төйт бапкерлері. Мынау Мұрат ағамыз уақыт бөліп бүткіл-бүткіл сіздермен ашылмаған сырлар құпиясын, емдейтін, қалай шығаратын, кімге кімді қойсаң кім шығатын, қандай химикаттар, жаңағындай вакцинация істеу керек, қандай витамин беру керек, бүрге, кенеге қарсы бүткіл-бүткіл бәрін қамтып өтті. Енді Мұрат ағамызға алғыс білдіреміз. Сонау жерден арнайы шақыртып уақыт бөлгеніңізге. Алдағы уақытта қатарыңыз көбейіп, немерелеріңіз көп болсын. Бауырым, інім, балам. Енді анау жер түбінен Талдықорған мен Шымкенттің арасы жер мен көктей 1800 шақырым жерден ат терлетіп қаржы адам келе бермейді. Енді мына телеарналарың дами берсін. Мына жер түбіне келіп, қазір жан жаққа барып осылай жақсы питомниктер түсіріп жатсыңдар, елге көрсетіп жатсыңдар, жан жақ көріп жатыр, Азия көріп жатыр, бәрі көріп жатыр. Барлықтарыңа сәлем, төбет сүйер қауым, таймаңдар, шаршамаңдар, төбеттеріңнің мықтылап асырай беріңдер, төбеттеріңнің еңбектеріңді ақтасын. Осында еніміз көп болсын, осылай шапқылап еңбек етіп халық үшін жұмыс жасап жүрген. Сәттілік жұмыстарыңа.